Мемлекет башысы үкметтің кеңейтілген отырысында жүйелі жұмыс жасап, экономиканың ұзақ мерзімді дамуына баса назар аудару керектігін айтып, бірқатар нақты тапсырма берген болатын. Қоғам белсенділерінің бірі Надежда Шарова экономикамызды жаңа деңгейге көтеру туындаған мәселелерді жедел шешу, жауапты қызметкерлердің құзыреттілігі мен кәсібилігі өте маңызды екен атап өтті. Сонымен қатар, халық үшін қауіпсіз орта қалыптастыру, оларды жұмыспен қамту экономика саласындағы бірқатар мәселелерді шешуге ықпал етеді және ең бастысы осы бағытта айқын жоспар мен нақты қадамдар жасау керек деген пікірде. Қасым Жомарт Кемелұлы туындағы мәселелерді жедел шешу керектігін және жұмысқа жүйелі көзқарастың қажеттілігін нақты атап өтті. Бұл ретте стратегиялық ойлау барлық мемлекеттік органдар жұмысының басымдығына айналуы тиіс. Азаматтардың қауіпсіздігі, тіршілікті қамтамасыз ету құрылымдарының жүйелі жұмыс атқаруы, халықты жұмыспен қамту, қызметкерлердің өз жұмысына жауапкершілікпен қарауы сияқты тақырыптар экономика саласындағы өзекті мәселелерді шешуге ықпал етеді.